жасыл киінер киімім жайлаймын тау биігін. Жаңа жылды тойласам төрімдемін үйімнің. Шараға қаладағы 7 балабақшадан 30-дан астам бүлдіршін қатысып жатыр. Жас талапкерлер өздерінің тілдік білімдерін сынға салуда. Бірнеше топқа бөлінген бүлдіршіндер алдымен өз балабақшасын тобын таныстырады. Одан әрі жұмбақтар шешіп, жаңылтпаштар айтады. Ал соңғы шешуші сайыста балдырғандар ертегілер әлемінен немесе қазақтың ұлттық салт-дәстүрлерінен көріністер көрсетеді. Бұл мына бүгінгі өткізіліп жатырған бала тілі бал байқауы, бұл 2003 жылдан бері өткізіліп келе жатырған қалалық байқау. Мына кішкентай қазақ тілді топтардағы, балабақшалардағы балаларға, кішкентай бүлдіршін балаларға арналған байқау. Ал енді мысалы бұған дейінгі байқауларда біздер мысалы мына үш байқаудан республикалық байқауға үш жүлдегеріміз аттанайын деп отыр 42 айында. Сонымен қатар мына бұған дейін тіл болашағы балабақшада деген байқау өткен болатын, өзге ұлт балаларының арасында содан облыстан бірінші орын алды. Тәрбиеленушілердің өнері мен білімін мектепке дейінгі тәрбие беру саласының үздік мамандары бағалауда. Олар бүлдіршіндердің сөйлеу мәнеріне, тіл байлығы мен оның тазалығына, сондай-ақ сахнада өздерін ұстау мәдениетіне баса назар аударады. Ал байқау сарапшыларының шешімімен үздік атанғандар қала әкімінің дипломдарымен және ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Сондай-ақ жарысқа қатысып белсенділік танытқан балабақшаларға да арнайы сыйлықтар бар. Жылда өзгеріп тұрады балалар деген. Енді бұл мысалы мынау жұлдыз деген балабақша кешегі облыстан бірінші орын алып отыр. Мысалы ана тіл болашағы балабақшада байқауында. Енді бүгінде мысалы біздерге 7 топ беріліп отыр. Осы қаламыздағы қазақ балабақшалары бар. Оның ішінде мына сонымен қатар өзге жаңағы аралас балабақшалардың қазақ топтары бар. Мысалы мына Шұғыла деген қазір міне қатысып отыр. Аққу деген балабақша қатысып отыр. Осы Гүлдәурен балабақшасы қатысып отыр. Жаңадан жатқан балабақшалар да бар бұның ішінде. Бұл шара Ақтөбеде өтіп жатқан қалалық тіл фестивалінің соңғы байқауы. Осыған дейін шаһарымыздағы барлық мектепке дейінгі ұйымдар арасында іріктеу сайысы болып өтті. Сол сырынан сүрінбей өткен балабақшалар ғана бүгінгі жарысқа қатысуда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталмыш байқауға қатысушылардың саны жылдан жылға арта түсуде. Әсіресе өзге ұлт өкілдерінің арасында қазақ тілін үйренуге деген құлшыныс өте жоғары. Қуанышбек Серікжан, Александр Люновск, Тәулік.